Бұл Қарасай ауданына қарасты Көксай ауылындағы тәуелсіздік көшесі. Мұнда кеңес уақытында салынған дренажда арық жүйесі орналасқан. Осыған дейін бұл арық арқылы ауылдың басынан аққан жауын шашын суы өтетін. Енді көше тұрғындары бұл қорғандарынан да айырылатын түрі бар. Себебі мемлекетке тиесілі жер 2006 жылы жекеменшік иесіне сатылып кеткен. Мен частная собственность, что хочу, то и ворочу дейді. Мен сатып алғамын. Қалай бұл дренажный система сатылады, мен соны түсінбеймін. Бұл мемлекеттік объект емес пе, дренажный канал? Бұл өзі салған жоқ, оны кезінде өкімет салған оны. Мен соны жауап тастаймын да, үшке бөлдім, үш үй саламын, что хочу, то и делаю дейді. Үйімізді көктемде жауын жауғанда бізде затоп болады. Осылайша көксайлықтар көктем күз айларында су астында қаламыз деп қауіптеніп отыр. Тіпті жол шетінде өскен қарағайлар жазда көлеңке болса, қыста қатты желден сақтап тұрар қамалға айналған. Енді бұл ағаштарда шетінен кесіліп жатқанға ұқсайды. Ал кей тұрғындар жерді сатып алған адамның құжаттары заңды екеніне күмәнді. Все-таки документы эти поддельные. Менің ойымша ол құжаттар жалған сияқты, өйткені көрсетіп отырған қағаздары көшірме, ағаш кесуге арналған экологтардан алған рұқсаты жоқ. Мемлекетке тиесілі жер сатылмауы тиіс қой, бұл заңсыздық үшін жауап алынуы керек. Өзін жердің есімін деп таныстырған мына азаматша камераға түсуге қарсылық танытып, түсінік беруге асықпады. Десе де ол сатып алған жерін үшке бөліп, үй салуды жоспарлап отырған көрінеді. Мәселенің мән-жайына ауыл әкімі де араласты. Бұл жердің бұрынғы басшылық кезінде сатылғаны белгілі болып шықты. На данный момент мы выясняем. Қазір біз тұрғындар көрсетіп отырған жердің заңды түрде сатып алынғанын тексеріп жатырмыз. 2 жылдан бері ауыл округінің әкімі болғалы бұл жерден ешқандай жер бөлінген жоқ. Өйткені бұл дренажды канал екендігін және оны сатуға болмайтынын жақсы білемін. Әзірге ағаш кесу шаралары тоқтады. Қазір сауданың заңды немесе заңсыз жүргізілгені анықталып жатыр. Егер жекеменшік иесінің құқығы расталса, көксайлық тұрғындар судан келер қауіптің болары айдан анық дейді. Назкен Байтлес, Валерий Таубалдиев, Алматы телеарнасы.